Аттың сынын айтып бер деп жатырсың, сайлансын осы жайлы жылдан жырым. Аттың сынын мен білмей кім біледі, ол деген тұрмысымда тұрған білім. Қашанда кісінеуін ұмытпайды, тек түйірдің ішінде туған құлын. Сыншылықты үйреткен Чиңгілелі, құлынына аямай құйған нұрын. Ең әуелі бідік бой ағаларым Чиңгілде ат қоғамын құрғандығын, солардың жолы менен ал ендеше, айтайын сыншылықтың мыңнан бірін. Шоқпардай кекілі бар қамыс құлақ, қабырғамен жотасы алыс тұрат. Қой мойынды қоян жақ бөкен қабақ сыншылар бәрін бізден салыстырат. Майда жалды ой желке омыраулы, сағағына жұдырық барып сият. Салперін ұзын түсті теке мұрын, жұмыртияқ желменен жарыстырат. Жер соғарлы сіңірлі аяғы тік, жауырны есі жалпақ қары шығат. Тар сауын кең мықындық қалбағайлы, тар мықын кең сауырлы қалбағайлы, шынтағы қабырғадан алыс тұрар. Алдарты тең ермінер ерге жайлы, жүрісі ұтым дәрі байып тұрақ. Арты талта құмасы үлперчекті, сау желсе зарлыны да сауықтырат. Тілмен ұрчық ұзынсан, жазық бауыр, міне чапсан чайқаста жауықсырап. Күлті құйрық шығыңқы көтендігі, қастаңда қаш дұшпаннан қағыс қылат. Жидерлігі жуандау бота тірсек, байлап көрсең белдеуге барып тұрат. Екі көзін төңкеріп қабырғалап, шын жүйрік екендігін таныттырат. Абайдың бұл сынынан аса алмаспыз, қалғайсың сұрарыңда анық сұрап. Мен сізде Чиңгілелі асқан сыншы, қонақ бол бәрі мен таныстырат. Жүйрік ат ер жігітке елі сыншы, сығаласа сүйемнен парық шығат. Ақым мен арғымағын анық танып, алады осындайда қалық сынап. 抖音